Елге оралсақ, Алматыда жаппай тәртіпсіздікке қатысы бар деп қамалған 36 адам тергеу изоляторынан босатылды. Азаматтардың құқығын қорғап, бостандыққа шығару мақсатында құрылған Аманат қоғамдық комиссиясының мәліметінше, Алматы қаласы бойынша әлі 280 адам қамауда отыр. 12 полиция қызметкерінің үстінен қылмыстық іс қозғалған, олар уақытша ұстау изоляторында отырғандарға зорлық-зомбылық көрсетті деген күдік келінген. Қазір іс Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің қарауында жатыр. Бір апта ішінде босатылған адамдардың дені оқ тиіп жараланғандар. Арасында бейбіт шеруге шыққандар мен кәмелетке толмаған 2 жас өспірім бар. Адвокаттар соңғы кезде қамалғандарды босатып береміз деп ақша сұрайтын алаяқ топ пайда болғанда ескертті. Сол себепті азаматтарға аманат комиссиясының жұмысы тегін, ақысыз. Біз ешқандай ақша алмаймыз, құнды заттар алмаймыз. Бізге марапаттау сыйақы керек емес. Балаңызды, туысқаныңызды, жақыныңызды, досыңызды шығарып берем, көмектесем деп, қандай да бір ақша болмаса, бір бағалы сыйлықтар сұрап дәмететін адамдар болса, ондайларға алданып қалмаңыздар.